Так, кеттік. Ой, ана қыздар қашан келеді екен? Ол жеп келіп қалатын шығар. Ой, жүр тез-тез, әжеміз ояныңдар. Міне, біз келдік. Ойбай, түнге дейін болдыңдар ғой, не болды? Ой, біз достарымызбен кафеге бардық, сосын түнде жүріп, сосын әңгімелесіп қайттық. Қызық болыпты ол. Жүріңдер, тез-тез ұйықтаңдар. Азанда ерте тұрып, анау тауықтардың жұмыртқасын алу керек. Иә, жүріңдер, ұйықтайық. Жарайды. Так. Так, есікті жаптым ба? А, иә, жаптым. Так, біз өзіміздің бөлмемізге барайық. Мен сендермен ұйықтаймын. Иә, жүр. Так, свет сөндірші. Қазір сөндірдім, міне. Ұйықтайық құрсын. Свет сөндірейік. Так, мен тез-тез киімді ауыстырып алып, сен ұйықта бер, жаным. Так, тез-тез киімімізді ауыстырып алайық. Мен мынаны киіп алайын. Мен қазір потолым шешейін тез-тез. Мен ұйықтай беремін. Жарайды. Так, мен мынау пижамамды киіп алайын. Ке. Так. Болды. Ой, азан болып қапты. Уже сағат 8 болып қапты. Ей, мен ерте тұратын едім ғой. Анау кеше толып қалған, соны апарып берейін. Так, мынаны ұйықтап жатқанда тез-тез мына жаққа қоя салайын. Так. Енді өзім мына киімді киіп алайын ба? Жоқ, қазір мына киімді киіп алайын. Так, болды. Ей, шал, тұр. А, ойбай, иә, иә. Не болды? Жүр тез. Тамақ істейін мен. Мен. Так, әпке, тұрсаңызшы, әпке. Ой, не болды? Әпке, әжеміз кеше айтып еді ғой, азанда ерте тұру керек деп. А, ой, есімнен шығып кеттім. Арман, тұр. О, міне, қара киім. Әжемнің тоқып бергені. Иә, тез-тез Арманды киіндіріп алайық. Так. Так, мынаны киіп көрші. Ой, қойшы, мен құс сияқты болып қалдым. Мынаны. Так, жоқ. Мынаны киіп көр, болды. Так, болды. Так, енді тез-тез жуынып алайық. Жүр, сені жуындырайық. А, бірінші мен бірінші мынаны жуын. Әпке, сіз бара беріңіз. Мен қазір өзім Арманды жуындырып аламын. Жарайды, мен күте тұрайын. Ой, ой, біреу звондап жатыр ма? Алло? Иә, иә. А, иә, шай ішіп болған соң барамыз. Так. Әпке, кім звондады? Ой, достарымыз ғой. А, біздің номерді біледі екен. Кеше айтқан тұғын. А, так, кел, сенің шашыңды тарап берейін. Так, болды. Енді үстін сүт берейін. Маған тұр де. Әйтпесе сенің бойың жетпейді. Так, бетін жуып аламын. Сүртейін. Болды. Сен бара бер, иә? Қазір апарып тастайын сені. Ой, әже, тұрып алғансыздар ма? Иә, иә, қазір тұрып алдық қой. А, мынаны жуындырып болдым. Так, әпке, сіз жуынып алыңыз. Так, болдым. Сен жуынып ал енді. Так. Так, болдым. Жүр енді. Әже, міне, біз тұрдық. Ой, жаным. Мен қазір тамақ дайындап жатырмын. Қазір сендерге осыны дайындап берейін. Мына тәрелкеге салайын, апашы. Ой, мынау мынаны шайды қайнатайын. Міне, мынау май. Жеп отырыңдар, иә ма? Жарайды, мынаны алып тайын. Алып та. Так, міне. Так, мынаны салайын. Ой, салынбайды екен. Міне, мынаны жеп алыңдар. Так, мына ет пісіп қапты. Бұны да жеп алыңдар. Так, әже, біз ішіп болдық енді. Киініп далаға шығу керек, көше деп. Ойбай, мынау ауылға үйреніп қапты. Иә, күнде шығып жүр ғой. Так, сен бүгін басқа киім киесің. Міне, мынауыңды ки. Вау, әпке, күшті жарасты ғой. Иә. Ой, сенің ободогың қайда, апашы? Міне, мына сумканы іліп қояйық. Так, телефонымызды алайын ба? Жоқ, жоқ. Мен киініп алайын. Мен так, мына киімді кеше кидім. Так, мынаны тоже кеше кидім. Мынаны, осыны киемін бүгін. Вау, әпке, күшті киім таңдадың ғой. Ертең түсте саған күшті киім дайындап беремін, жарай ма? Жарайды. Так, жүр, кеттік. Біз кеттік. Иә.